қостанай ауданы әкімдігінің білім бөлімі мемлекеттік мекемесі жамбыл орта мектебі орындаған жұмабаев серік батыргалиевич темірхан толғанай мұратқызы өмірсейітов мирам мирсейінович 12-ші сабақ сабақтың тақырыбы ынтымақтастық дағдыларын дамыту 6-шы сынып. Сабақтың мақсаты денсаулықты нығайтуға бағытталған арнайы спорттық техника қауіпсіздігін нормалар мен ережелерін түсіне білу. Қауіпсіздік ережесі. 1-ші. Аязды күндері оқушылар бір-бірін байқап үсік шалғандай белгі берген мүшесінің айналасын қарамен қызарғанша ысқылап көмек көрсетуге тиіс. 2-ші. Аяқ қажалмас үшін әр күн өзіне шақ аяқ киім кию керек. 3-ші. Егер оқушы сабақ жарыс уақытында түрлі себептермен жарыс жолынан шығып қалса, мұғалімге немесе шаңғы жолы бойындағы төрешіге хабар беруі қажет. 4-ші. Мұғалімнің түсініктемесін мұқият тыңдап, еңіске түсерде әр қашықтықты қатаң сақтау керек. Жоғарыдан төмен түскенде шаңғы таяқтарын алдыға шығаруға және төбеден түсе қалған жерге тоқтауға болмайды. 5-ші. Қатты аяз кезінде дененің ашық жерлеріне май жағып қою жөн. 6-ші. Шаңғышы шұңқырға кедергілерге ұрынбас үшін жүретін жолының жер бедерін жақсы біліп алуы керек. Тұманды күндері шаңғышы ауылдан ұзап кетуіне болмайды. Шаңғышыға қойылатын талаптар: 1-ші. Жеңіл әрі жел өтпейтін киім кию керек. 2-ші. Қар жоқ жерде мұздың үстінде шаңғымен жүруге болмайды. 3-ші. Шаңғының таяғын дұрыс пайдалана білу керек. 4-ші. Шаңғы жақсы сырғанау үшін арнайы май жағылуы тиіс. 5-ші. Шаңғы тебу әдісін меңгеру қажет. 6-ші. Шаңғыны күтіп ұстау керек. Яғни қауіпсіздік ережесі бойынша ең бірінші біз бірінші байқаймыз, несомненно, сабақ барысында бірінші ауа райын байқаймыз. Ауа райының егерде жағдайы қолайсыз болса, аяз болса, яғни тұманданып тұрса, біз шаңғы тебуге шықпаймыз. Енді екінші себебі, егерде ауа райы тұнық, ауа райы жылы және де қар жаумай бұрқасын болмаса, яғни біз далаға шығып шаңғы тебе аламыз. Екінші біздің себебіміз балалардың, оқушылар, сендер өздеріңе сай киім киюлерің қажет. Яғни тізеге дейінгі куртка киюге болмайды. Негізі куртка белмен бірдей болу керек. Қысқаша қысқа болған куртка өздеріңе ыңғайлы. Яғни жылы киініп, жылы киініп, қолдарына қолғап, бастарына бас киіп, яғни аяқтарына жылы нәски киіп, шаңғының бәтеңкесін киіп алулары керек. Шаңғының бәтеңкесін киіп алар кезде, егер де шаңғы өзіңіздікі болса, қал нәскенің сыртынан киюге болады. Егер де шаңғы бөтен кісінікі болса, онда шаңғыны кимес, аяқ киімін кимес бұрын қал нәскенің сыртынан салафан пакетін киіп, барып бәтеңкені киген дұрыс. Бұл жерде неміз айтып кеткіміз келеді, бұл жерде гигиена, тазалық ретінде тазалықты сақтап кетуді айтамыз. Иә, әркімнің өзінің аяқ киімі өзінде болуы керек. Енді шаңғыны тебер кезде, шаңғыны далаға алып шығар кезде, алып шығар кезден бастап бұрын біз шаңғыны қалай өзімізге лайықтап аламыз. Шаңғы, яғни мимикасын көрсетемін. Шаңғы мінекей, шаңғыны алған кезде мына шаңғы әр оқушыға өзіне пайдалы болу үшін шаңғыға қолын созған кезде қолды мінекей көрдіңіздер ғой, мынау осы адамның келетін шаңғы. Таяғы қалай таңдаймыз? Таяғы таңдаған кезде таяғы мінекей иықпен иық болып тұру керек. Сонда шаңға сол адамға сайма сай деп айтылады. Енді осы жайттар айтып кететін нәрсе, шаңғыны бәтеңкесін киіп алғаннан кейін шаңғыны мінекей мынау мектеп қабырғасынан алып шығу үшін далаға шаңғыны біз тек қана сүйретіп алып шықпаймыз. Біз шаңғыны осы қалыпта ғана көтеріп алып шығамыз. Осы қалыпта мінекей көтеріп алып шығамыз. Көтеріп алып шығамыз. Далаға шығып. Егер де біз осындай жағдайда алып шығатын болсақ, артымызда келе жатқан сыныптас құрбыларымызды кедергі жасауымыз мүмкін. Яғни келесі шаңғы шаңғыны тебер кезде біз бірінші нені байқаймыз? Біз өзіміздің айналып өтетін жерді байқаймыз. Жердің тегістігін, яғни ойшықтығы жоқ екеніне көзіміз жетіп барып тебеміз. Оқушылар, егер де шаңғы тебетін болсаңыздар, шаңғы тебетін уақытта қауіпсіздік ережесі бойынша бір бала мен бір баланың ара қашықтығы 5 және 10 метр қашықтықта болу керек. Шаңғыда
егерде алдыңғы қатардағы оқушы құлап қалған жағдайда, арттағы келе жатқан шаңғышы алдыда құлап жатқан шаңғышыға кедергісін тигізуге болмайды, яғни соғуға болмайды. Алдыда құлап жатқан шаңғышы, яғни домалақ болса да жаңағы жолдан сіз кетіп қалуы қажет. Енді екінші, шаңғыны тебетін жер, шебетін жер қара жерге тебуге болмайды, мұзды жерге тебуге болмайды, тек қана тарлы жерге. Шаңғы жақсы жүру үшін әдетте біз не істейміз? Шаңғының табанына май жағып майлап қоямыз. Дұрыс па? Егер де осы қысқа да нұсқа қауіпсіздік ережесін біз сақтай отырсақ, біздің шаңғымыз бір жыл емес, 5 жылға, 10 жылға сақтаулы тұрады. Құрметті оқушылар, алғашқы жаттығуымыз орынды жасалған жаттығу. Жаттығудың екі түрі болады. Бірінші түрі қозғалыстағы жаттығу, яғни екіншісі орнымыздағы жаттығу. Біздің бүгінгі өтетініміз орнымызда өтетін жаттығу. Бірінші жаттығуымыз аяғымызды иықтың көлемімен түзеу қоямыз. Аяғымызды иықтың көлемімен түзеу қоямыз. Қолымызды белімізге, мойнымызды алдыға, артқа, солға, оңға екетеміз. Жаттығуды алдыдан бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығуымыз. Қолымызды иығымызға қоямыз. Шынтағымызды иықтың көлемімен түзеу қоямыз. Иығымызды алдыға төртіреп, артқа төртіреп айналдырамыз. Жаттығуды алдынан бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Жаттығу аяқталды. Келесі біздің жаттығуымыз. Қолымызды алдыға кеудемізді жартылай бүгіп, шынтағымызды ішкі жаққа төртіреп, сыртқы жаққа төртіреп айналдырамыз. Жаттығуды ішкі жақтан бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Жаттығу аяқталды. Келесі біздің жаттығуымыз. Қолымызды бүгіп кеуде тұсында ұстаймыз. 1, 2 деген кезде шынтағымыз екінің көлемі түзеу. 1, 2 дегенде жартылай қолымыз бүгілі артқа сермейміз. 3, 4 деген кезімізде алақанымызды сыртқа қаратып, қолымызды барынша созып артқа сермейміз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығуымыз. Оң қолымызды жоғары көтереміз, сол қолымыз төменде тұрады. Яғни 1-2 деген кезде осы қалыпта артқа сермейміз. 3-4 деген кезде қолымызды ауыстырып артқа сермейміз. Жаттығуды бастаймыз. 1-2-3-4. 1-2-3-4. 1-2-3-4. 1-2-3. Жаттығу аяқталды. Келесі біздің жаттығуымыз. Аяғымызды иықтың көлемімен түзеу қоямыз. Қолымыз белімізде, белімізді алдыға, артқа, яғни мінекей алдыға, артқа, солға, оңға екетеміз. Жаттығуды алдыдан бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, жаттығу аяқталды. Келесі жаттығуымыз осы қалыпта қаламыз, яғни аяғымыз иықтың көлемімен түзеу. Қолымыз белімізде, белімізді сол жаққа төртіреп, оң жаққа төртіреп айналдырамыз. Жаттығуды сол жақтан бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
2, 2, 3, жаттығу аяқталды. Келесі жаттығуымыз аяғымыз екі көлемін ашып, қолымыз тіземізде, тіземізді жартылай бүгіп, тіземізді ішкі жаққа төртеп, сыртқы жаққа төртеп айналдырамыз. Жаттығуды ішкі жақтан бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Жаттығу аяқталды. Келесіміздің жаттығуымыз. Аяғымыз бірге. Қолымызды тіземізге. Тіземізді жартылай бүгіп. Сол жаққа төрт рет, оң жаққа төрт рет айналдырамыз. Жаттығуды сол жақтан бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Жаттығу аяқталды. Келесіміздің жаттығуымыз, яғни соңғы жаттығуымыз. Қолымызды құлыптаймыз, құлып бастаймыз. Сол аяғымыздың ұшымен аяғымыз артқа созамыз. Қозғалысты айналдырамыз бірге. Аяғымызды ауыстырамыз. Жаттығу аяқталды. Сұрақтар. Бірінші, шаңғымен жоғарға көтерілу әдісі. Екінші, жоғардан төмен түсу әдісі. Назарларыңызға рахмет.